Hürmetli jaqsılar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mevlid ayı. Osı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karangı bolıp jatkan Arap'tın jazira mekenine kelip karangı halkı karanglıktan nurga çıkardı. Arap elinde sol kezde karasanız ru tayfa tayfa bop ömür süretin. Bizden Kazak'ın dalasına ұқсайды негізі аздап. Бізде қазір руға бөлінеміз ғой, оның жасырудың ешқандай қажеті жоқ. Ру тайпа-тайпаға кетіп бара жатырмыз. Егер дәл осылай кетсек, ертең Африкаға ұсап қамасақ екен деп қорқамын. Екінші нүкте. Дәл сол елде кітапхана болмады. Кітапхана болмағандықтан адамдар сауатсыз болды, кітап оқымады. Біздің Қазақтың даласында кітаптар бар, бірақ кітап оқитын адам аз. Қызығы ұқсайды, шынымен, бір түрлі білмеймін мен. Осы 15 ғасыр арқаға кетіп баратырмыз, біз жоқ алға кетіп баратырмыз, мен түсіне алмай жатым. Осындай бір дәуірде зұлым қаптады. Қандай? Кімнің ақшасы көп, сол зорлық жасап дегеннің бәрін орындайды. Біздің Қазақстан ұқсай ма, ұқсамай ма? Ұқсайды. Кімнің мансабы бар, сол білгенін істеді. Ұқсайды, шынмен керемет ұқсайды, білмеймін мен неғып екен. Жаһилият дәуірі дейді ғой, надандық дәуіріне кетіп баратқан сияқтымызда, кімнің ақшасы бар, сол сыйлы. Кімнің мансабы бар, сол бақытты деп ойлаймыз. Кітап оқымаймыз, рухани тәрбиелемейміз, жоқ, мешіттен қашамыз. Құдайды тек қана басымызға күн түскенде ойлаймыз. Осындай бір дәуір болды. Қараңғылық дәуірі деп атады соны. Біз сонда, Құдай сақтасын, сондай бір қараңғылық дәуіріне бара жатырмыз ба, бауырлар? Осындай бір қараңғылық дәуірінен халықты жарыққа шығарды. Не шығарды? Екі нәрсе шығарды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға түскен Құран шығарды. Адамды қараңғылықтан жарыққа. Екінші Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тәрбие мектебі шығарды. Осы екі нәрсені ұстансаңдар, менен кейін адаспайсыңдар деп пайғамбарымыз тағы өсиет қылып кетті.